Сол пайгамбарым сасам жоқ дей алмаған. Неге? Өйткені Алла Таласы қасиетті Құранды түсірді оған. Осы Құран күллі адамзатқа жету керек. Өмірден озғанша. И бұл Құранға, тура жолға ол әкелу үшін, ол күллі адамды жүрегіне сыйдырып жіберген. Түсіндіңіз ғой? Өйткені Құранды сүю ол жаныңды тазартады. Жан таза болған кезде сіз жақсылыққа жүрек боласыз. Жан таза болғаннан кейін бізде тежегіш өте көп та. Көрдіңіз ғой кешегі, мысалы біз, анам менің ісіме сәйкес келмейді, ана жүрегіме сыйдыра алмаймын, ананы сыйдыра алмаймын, кішкене келмейді менікіне. Сен бос нәрсе істеп жүрсің сен. Пайғамбарымыз салсам солардың күллісін сыйдырған, әйтпесе тура жолға келтіру, сөйлесу, оған жақсы нәрсені үйрету, оған шыдау мүмкін емес. Ол тек қана майдандағы дұшпандар. Майдандағы, майдандағы дұшпандармен байланысты нәрсені халықтың ішінде істеуге болмайды. Ол үмбет бұл. Мынаның барлығы пайғамбарымыздың үмбеті. Оны жүрегіңе сыйдыра алмасаң, сен не білім бар сізде? Кешегі Абу Суфиян мысалы. Ол пайғамбарымыз үлкен әскермен келіп тұр Меккеге, 10 мың әскермен. Ол қолбасшы ретінде мойындап тұр оны. Бірақ ары қарай қалай болады екен әлі? Пайғамбарымыз соны жақсы көрмесе, бері қарай дінге қарай тартуға қаламаса оны. Жек көріп отқан болса сол жерде жасалатын нәрсе жасалар еді ғой. Басқа соғыстардағы секілді де. Ол оған 100 түйе беріп отыр Хунайн жорығынан кейін. Ойла. Сонда осы нәрселерді өзіңіз ойласаңыз, ол 100 түйе беру. Сен біреуге бере алмасаң, ол адамның тура жолға келуін қалап та тұрған адам емессің. Соны біліңіз. Пайғамбарымыз қалап тұр. Ол бір отар қойды бере саған бір кісіге. Жаңа айтып отыр ғой. Жоқ деп айтпайды дейді да. Үткені бағанағы нәрсе. Менің білімім. Менің малым деген әңгіме жоқ пайғамбардың жүрегінде. Міндетсің бе деді ғой. Сенде түк жоқ, соны мойында. Айта берме, көп алма өзіңе да. Ол Алланікі, Алланікі. Міне, сондай бір риуаяттар бар. Шөлдеп, әрең бір суға жеткен кезде, біреу келіп есігін қағып, шөлдеп тұрмын деген кезде сол суды соған бере салған. Міне, білім деген не құрмет жамағат. Мұсылман егер осы білімді үйренбесе, біз алысқа бармаймыз. Ислам әлемі де бүкіл мұсылманның бетінде ешқандай бір жақсылыққа, сондай бір еңсесі көтерілетін болашаққа қол жеткізе алмайды.